Мен бүгін журналист емеспін, сарбазбын. Күнімнің қалай басталғанын көрсейші. Сарбаздың күні дәл осында ұйқыдан тұр деген дыбыстан басталады. 45 секундта киініп үлгеру қажет. Зет, тік тұр. Зет, тік тұр. Таңғы тексеріске адым. Бос. Барлығымызды казарманың алдына сапқа тұрғызды. Қазір не болады екен ары қарай? Әскери сәлемдесу маңызды. Сарбаздардың шыдамдылығы мен төзімділігін шыңдау үшін қарусыз жаттығу осы жерде жасалады. Олардың алдына бірнеше кедергі қойылған. Мен де бүгін солардың өтіп көрейін. Оңай көрінгенмен қиын әрине. Аяғым. Аяғымдағы аяқ киімді күнделікті киіп жүрмегеннен кейін қиын. Оңай емес, мен әскери болудан бас тартамын. Зет, тік тұр. Бел. Қоян қолтық ұрысты бір күнде үйрену мүмкін емес. Мен бүгін үйренем деп шештім. Желбіресің көк байрағым, жасар мәңгі, қазағымның жігіттері. Әскери қызмет қашанда ер азаматтар үшін секілді. Бұл менікі емес. Дегенмен отан қорғаушылар күні құтты болсын. Еліміздің қарулы күштерінің қатарында әйел адамдар да қызмет ететін ұмытпайық. Ал мен журналист болуға жаралған секілдімін.